Жас маман жобасы аудандарда да жүйелі жүзеге асуда. Соның бірі Шу аудандағы нөмірі 10-ші колледжде құзыреттілік орталық ашылды. Орта білім саласын жақсарту бағытындағы орталықтың ашылуы жайлы келесі сюжеттен көріңіз. Құзыреттілік орталығының ашылуына сала мамандары мен аудан басшылары қатысты. Олар бұл қадам білім сапасын оңалтып, жүйелі білім беруге сеп болады деген сенімде. Жұмысшы мамандықтағы оқитын балалар бойында еңбекке деген құштарлықты ояту мақсатында ертеңгі таңда өнерге өзінің үлесі тиеді. Өзінің еңбегімен осы жерде жақсы маман ретінде аталатындай мүмкіндіктерді жасап отыр. Осы мүмкіндіктерді пайдалана отырып, әр балаларға мен болашақта жақсы маман болуына, жақсы оқу орынды бітіріп, ертең жақсы жағынан көрінуге тілектеспіз. 480 студент оқитын колледжде 8 мамандық 11 біліктілік бойынша жұмысшы мамандықтарын игеріп отыр. Сондай-ақ қазіргі таңда өндірістік оқыту шеберлері диагностикалық жабдықтарды өндірістік тәжірибеде қолдану үшін біліктілік арттыру курстарынан өтуде. Енді құзыреттілік орталығы қосылды. Мына жас маман аясында осы құзыреттілік орталығы ашылып, бізде осыған байланысты бізде мына техникалар алынды. Мысалы, құрған тракторлар, комбайн, жер түрту соқалары, сондай біраз техникалар бізде бар. Сонымен балаларды үйретеміз, жұмыс жасаймыз, барлығына ыңғайлы жағдай жасалып жатыр. Іс-шара соңы жас маман құзыреттілік орталығы білімгерлерінің ұйымдастыруымен өткен концерттік бағдарламаға ұласты. Жансая Жанболатқызы, Жұмахан Төлеуұлы, Айқын Ақпарат, Шу ауданынан.